Бұл қазақстанда он жылдан кейін алғаш рет республика күні аталып өтіледі естеріңізге сала кетейік 2009 жылы мереке атаулы күндер күнтізбесінен алынған болатын алайда биыл 16 алтыншы шілдеде ұлттық құрылтайда қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев ұлттық мереке мәртебесін республика күніне қайтаруды ұсынды важность данного праздника заключается в том что бұл мерекенің маңыздылығы мынада декларациямен біз өз тілімізді аумақтық тұтастығымызды мемлекеттілігімізді және еліміздің сот құрылысы туралы белгіледік және бұл акт қазақстан құрылысының басты құжаты болды деп айталамын. декларация негізінде прокуратура органдары мемлекеттік банк қазақстандағы одақтас борындар үкіметке бағынышты болды жүргізілген конституциялық реформа шеңберінде нұрсұлтан назарбаев үкіметке президентке бағынуға сондай президентке жергілікті кеңестердің қызметін реттеу құқығын беруге бастамашы болды осылайша қайта құрудың соңғы жылдарында суперпрезиденттік президенттік билік құрылды ол іс жүзінде ыдыраған партиялық органдарды алмастырды ә, конечно девяностые годы были это тяжелые времена когда Арине, требу... 90 тоқсаныншы жылдар белгілі бір құқықтық қатынастарды заңнамалық деңгейде реттеу кеңес одағы ыдырағаннан кейін қайта құрылу қазіргі экономика мен қазақстанға көшу талап етілетін қиын кезеңдер болды белгілі бір құқықтық қатынастарды реттейтін заңдардың арнайы нормалар қажет болды және менің ойымша сол кездегі декларация біздің еліміз үшін негізгі құжат болды естеріңізге сала кетейік осы аптада арна тілшілері қала тұрғындарынан қазақстанда 2009 жылға дейін республика күні жайлы сауалнама жүргізген еді нәтижесінде қала тұрғындары арасынан әсіресе жастар мереке туралы білмейтінін байқат осыған байланысты біз қалалық соттың төрағасынан атаулы күннің маңыздылығы туралы сұхбат алдық надо отметить что данный праздник айта кету керек бұл мереке ұлттық мереке болып табылады және бұл мереке біздің халқымызға соның ішінде біздің облысымыздағы азаматтарға қатысты сондықтан республика күні біз үшін ұлттық мереке деңгейінде алғаш рет бірінші тойлап жатырмыз деп ойлаймын айта кетейік республика күнін атап өту жайлы бастаманы мәжілістің көптеген депутаттары қолдаған болатын мәжілісмендер республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтару әділ және тарихи шешім екенін бір ауыздан айтуда рүсем қайратұлы әсел айдар айдос сейтқалиев семей